Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі біздің тақырып тема балалар әлемінде. Мире детей. Жаңа сөздер: жаңылтпаш, скороговорка, жұмбақ, загадка, мақал, пословица, өлең, стихотворение, жатқа білемін, знаю наизусть. Балалар, жаңа сөздерді жаттап алыңдар. Выражение «жаттап алыңдар» переводится «выучите». Тыңдайық. Давайте послушаем. Тыңда, суретке қара. Қара, посмотри на рисунок. Сұраққа жауап бер. Ответь на вопросы. 58-ші бет, 58-я страница. Ребята, прослушайте и умейте проговаривать числа. 58-ші бет, бірінші тапсырма. Зәуре ертегі оқып отыр, читает. Ол көп ертегі біледі, знает. Зәуре інісіне, младшему брату, мақта қыз бен мысық және бауырсақ ертегілерін айтып берді, рассказала. Ребята, ответьте на данный вопрос. Зәуре қандай ертегілер біледі? Молодцы. Давайте проверим, насколько вы правильно ответили. Зәуре мақта қыз бен мысық, бауырсақ ертегілерін біледі. Надеюсь, вы тоже знаете эти сказки. Келесі тапсырма. Айтайық. 58-ші бет, екінші тапсырма. Мы сейчас научимся с вами еще раз составлять предложения. Да? И выучите, пожалуйста, слова, выделенные черным шрифтом. Мақал. Мақал – это новое слово. Как переведем это слово? Мақал. Правильно, пословица. Давайте мы его немножко, это предложение увеличим. Мақал білемін. Что такое білемін? Правильно. Мақал білемін, знаю пословицу. Следующее посмотрите. Мы добавили еще слова, и у нас получилось длинное предложение. Мен мақалды жатқа білемін. Выражение жатқа білемін – это новое выражение. Знаю наизусть. Я знаю наизусть пословицу. Мен мақалды жатқа білемін. Вот это вам надо будет выучить, да, ребята? А давайте теперь посмотрим, какие же пословицы мы с вами будем сегодня изучать. Ребята, посмотрите, написано «жаз», «напиши». Значит, вы это должны записать в тетрадь. Вот она пословица. Мақал. Мынау мақал. Только надо подставить правильные слова. Смотрим. Первый рисунок. Бірінші сурет. Бұл не балалар? Дұрыс балалар. Бұл мектеп. Мынау не балалар? Дұрыс. Бұл кеме. Кеме – корабль. Здесь написано слово «білім». Дальше море. Как будет море? Теңіз. Значит, пословица у нас будет звучать таким образом. Мектеп – кеме, білім – теңіз. Школа – это корабль, а знание – это море. Значит, нам, чтобы переплыть это море, нужно сесть на корабль. То есть, чтобы в жизни быть образованным, нам надо учиться в школе. Да, ребята? Перепишите. Дәптерге жазамыз, және жаттап аламыз. Жаттау
это учить. Жатқа білемін, это знаю наизусть. Жақсы балалар, келесі тапсырма. Оқиық. Давайте прочитаем. 59 бет, 3 тапсырма. Прочитайте око и определите, где у нас жұмбақ, где у нас жаңылтпаш, а где у нас өлең. Мы должны их определять и по тому, как оно читается, и зрительно, да, определять. Давайте прочитаем. Топ бала доптала, қуып жүр топтала. На что больше похоже, ребята? Правильно, хорошо. Қызылы тұр, сарысы күт, жасылы жүр дейді. Ол не? Тоже определите. Өлең, жаңылпаш или жұмбақ. Орман таулы алқаптың жидектері көп екен. Теріп-теріп алайық, қалтамызға салайық. Хорошо. Давайте, ребята, теперь проверим, насколько вы правильно определили. Қызыл тұр, сарысы күт, жасылы жүр дейді. Ол не? Что это? Жұмбақ. Жұмбақ, ребята, это правильно, загадка. Мынау өлең. Это стихотворение. Хорошо, если вы правильно определили. И, конечно, это жаңылтпаш, скороговорка. Топ бала доптала, қуып жүр топтала. Вы эту скороговорку можете даже выучить. Это будет вообще хорошо. Жақсы балалар. Біздің сабақ аяқталды. Сау болыңыздар. Келесі кездескенше.